Саркозидің президенттікке кандидатурасы өтпей қалды. Мосул тұрғындарына гуманитарлық көмек жетті. Каекаурдан адамдарды эвакуациялап жатыр. Пойыз апатынан қаза тапқандар саны 133 адамға жетті. Мексикада пирамида ішінен тағы бір пирамида табылды. Францияның бұрынғы президенті Николя Саркози консерваторлардың 2017 жылы өтетін президент сайлауына кандидат ұсыну үшін ұйымдастырған праймеризінің бірінші раундына жеңіліп қалды. Саркози бұрынғы премьер-министрлер Франсуа Фионе мен Ален Жуппеден қалып қойды. Дауыс беру қорытындысы бойынша Фионе 44, Жуппе 28, ал Саркози 21% дауыс алған. Мені қолдап отырғандар, бұрынғы Францияны қайтарғысы келетін азаматтар. Шындықты айтудан қорықпайтын адамдар, барлық болжамдарды артқа ысырып, барлық Франциядағы үлкен үміт ұялатады. Екінші турға өтпей қалған Саркози мен электоратты сендіре алмадым. Мен Жуппені сыйлаймын, бірақ маған Фионның саяси көзқарастары жақын деп мәлімдеді. Фионе Саркози президент болып тұрған үкіметті басқарған. Саркози 2007-2012 жылдары Франция президенті болған. Жақында ғана игилдіктерден азат етілген Мосулдың шығыс ауданы тұрғындары азық түлік түрінде көмек алды. Оларға азық түлік пен суды жеткізуге антитеррорлық қызмет пен Ирактың миграция мен орналасу министрлігі көмектесті. Біз мина атқыштар мен мергендіктердің атқылауынан жапа шегіп отырмыз. Сонымен қатар бізде электр жарығы жоқ. Егер электр жарығы жоқ болса, онда суда жоқ, бензин жоқ. Болғандықтан генераторлар жұмыс жасамайды. Сондықтан да біз суды құдықтан алуға мәжбүрміз. Бізде сонымен қатар отын жоқ. Мосулды елдіктерден азат ету операциясы осымен 2 ай жалғасуда. Содырлар кері шегіне бастады. Шығыс бөлігінде қақтығыс әлі жалғасуда. Біздің күштер отбасыларға гуманитарлық көмек беріп жатыр. Олар әлі де азат етіп жатыр. Алдын ала жүргізілген жоспар бойынша барлық мекендерді кезек-кезекмен азат ету жүргізілуде. Ирак билігі Мосулды азат еткендіктердің ішінде қанша адам қаза болғандығы туралы тіс жармайды. Сонымен қатар ресми емес ақпараттар қаза тапқандар саны 1000-нан асып шығылады деп отыр. Біріккен ұлттар ұйымы берген мәліметіне сәйкес, Мосулды азат ету кезінде 60000-ға жуық адам өз үйлерін тастап кеткен. Олар үкімет қарауындағы шекараларға бет алды. Мексикадағы Кукулькана пирамидасының ішінен тағы бір пирамида табылды. Мамандар тарихи олжаға үш өлшемді электрлік томография әдісін қолдану арқылы қол жеткізген. Құрылыстың ұзындығы 10 метр. Ғалымдардың пайымдауынша ол 500-800 жылдар аралығында салынса керек. Айта кеткен жөн, Кукулькана пирамидасы Юкатан түбегіндегі көне шаһарда орналасқан. Былтыр үш өлшемді электрлік томография әдісінің көмегімен оның астында тереңдігі 20 метрлік су қоймасының бар екендігін анықталды. Бұл құрылысты тапқанда біз туралы айтып отырып, біз майя цивилизациясына толықтай жататын дүниені айтамыз. Қазу кезінде көп нәрселер анықталды. Өтпелі майя туралы да көптеген ақпараттар алынды. Құрылыс мексикалық стилде жасалған, алайда бастапқы құрылыс туралы ақпарат өте аз. Өткен жылы осындай сканерлеу арқылы пирамида астынан карстық жер астының өзені табылды. Одан фундаментке дейін 20 метрге жуық қашықтық. Ғалымдар одан да үлкен пирамиданың салынуына осы өзен себеп болуы мүмкін деген болжам жасап отыр. Біздің тапқан құрылыс жаңа және де Кукулькана пирамидасының нақ ортасында орналаспаған. Бұл дегеніңіз майялар өзен туралы білгендіктен нұсқау болып отыр. Карстық өзендер немесе олар сенатор деп аталады. Майя өміріндегі маңызды рөл атқарған. Олар тек таза су көзі ғана емес, сонымен қатар оның ішінде салт жоралғылар жасапты. Құрылыс кезінде кішкентай пирамиданы қиратпаған себебі ол жаңа алып пирамидаға іргетас ретінде қолданылған деген пікір қалыптасып отыр. Зерттеушілер бұны ғибадатхананың қасиетті табиғатын дәлел ретінде келтіріп отыр. Бұл қасиетті жасырын орындар болған. Бұл жерлерде адамдар аруақтармен байланысқа шығатын болыпты. Сондықтан да қираған үйінділерді қозғауға тыйым салынған. Оны тек салт жоралғылар жасаған кезде ғана қиратуы мүмкін. Мәдени даму майя халықтарында да болған. Бұдан шамамен 2000 жыл бұрын өмір сүрген Сиваль қаласының орнын зерттегенде қазба жұмысын зерттеушілер бұл жердегі мұрағаттарға қарап, қала классикалық дәуірді бастан кешкен деген тоқтамға келген.
Үндістанның солтүстігінде апатқа ұшыраған жолаушылар пойызында қаза тапқандар саны 128-ге жетті. Ал жарақат алғандар қатары бұдан 2 есе көп. Кейбірі ауыр халде жатыр. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Естеріңізге сала кетейік, Үндістанның Утар Прадеш штатындағы Канпур қаласының маңында жолаушылар пойызының 14 вагоны шойын жолдан шығып кеткен еді. Әзірге қайғылы оқиғаның нақты себебі айтылған жоқ. Алдын ала мәлімет бойынша рельс сынып кетуі мүмкін. Пойыздан барлығы 500-ге жуық адам болған. Қазір апат орындарында 250 құтқарушы, полиция мен сарбаздар жұмыс істеп жатыр. Іле-шала Үндістан премьер-министрі Нарендра Моди өзінің Twitter парақшасында марқұмдардың отбасыларына көңіл айтты. Ал осы салаға жауапты министрлік апат себептерін жедел түрде анықтап, кінәлі қатаң жауапқа тартуға уәде етті. Әзірге апатқа не себеп болған туралы нақты дерек жоқ. Оқиға орнында іздеу құтқару жұмыстары жалғасуда. Біз 11 адам болдық. Варанасиге кетіп бара жатырған едік. 10 адам табылды, енді біреу жоқ. Утар Прадеш штатында болған пойыз апатына шойын жолдың ақауы себеп болған болуы ықтимал. The Times of India хабарлауынша, рельстерге жазғы және қысқы уақыт кезіндегі температура айырмашылығынан зақым келген. Жаңа Зеландиялық Крайчерч қаласына жағалауда орналасқан балықшылар қалашығы Кайкаурадан әскери кемемен бірнеше жүз адам жеткізілді. Бұл туристердің киттерді бақылайтын әйгілі мекені. Жақында орналған көшкіндер салдарынан қалашық жарамсыз күйге айналуда. Бұл жерде туристер мен жергілікті тұрғындарды қосқанда барлығы 450 адам бар. Олар бізге барлығы жақсы болады деп сенім ұялатты. Олар біздерді бұл жерден әкетіп көмек көрсетеміз деді. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауы бойынша туристердің көпшілігі ештеңеге қарамастан өз саяхаттарын жалғастыруға бел буған. Алайда 130-ға жуық адам Кентербери университетінің залында шоғырланған жерден ажыраған бөліктен адамдарды, сонымен қатар тік ұшақпен де әкетуде. Жұмысшылар елді мекендерге жолды есептеуге бел буып, ал тұрғындар жапа шеккен баспаналарды қалпына келтіруде. 4 күн өтті. Менің үйімде 2 балам бар. Олар азар ұйықтайды. Бұл қатты күйзеліс олар үшін. Айта кеткен жөн, 14 қарашада Жаңа Зеландияда 7.8 балдық зілзала болған еді. Артынша 2000-нан астам жерасты дүмпуі тіркелген. 2 адам қаза тапты. Алдын ала мәлімет бойынша табиғи апаттан келтірілген материалдық шығын 1,5 миллиард ақш долларынан асып кетуі мүмкін. Жалпы мемлекет Тынық мұхитының отты шеңбері атты қауіпті аймаққа жатады.